Ben Kıysa, Kazakistan azamatımın. Ben Kıysa oğlu Beysenbek, Kazakistan azamatımın. Akem adına arzdanamın. Biz Çinjan Abdonom rayonu Kumul aymağı Tasbulak avulduğu Kodumtam kısağınan 2006 yılı Kazak eline konus audardık. Hazır Kazakistan azamatımız. Menin arzdanu sebebim 1997 yıldan 2047 yılga deyin 50 жылға 4 маусымдық жайылым жерді 9 жансанға берген. Сол жайылым жеріміз тынықтыру мақсатында 2011 жылдан бастап тынықтыру мақсатында қаражат берді. 2011 жылы 9 жансанға тынықтыру қаражатын толығымен алдық. 2012-ден 2016 жылға дейін жартылай ғана алдық. 2016 жылдан 2021 жылға дейін мүлдем ала алмадық. Осы жылдар аралығындағы жалпы бізге Қытай үкіметі бермей қойған ақшаның саны 454.800 юан ақша шамамен. Теңгеменен 29 миллион теңге, долларменен 70.000 доллар ақша. Осы ақшамызды толығыменен бізге қайтарып беруін талап етеміз. Және де 50 жылдық мерзім аяқтағанға дейін өзіміздің пайдалану құқығымызды қалпына келтіріп беруін талап етеміз. Осы арзымызды Қазақстан президенті Қасым Жомарт Кемелұлына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, және де Біріккен Ұлттар ұйымына, халықаралық жоғарғы соттың қарастырып беруін өтініп сұраймыз. Қазіргі мекенжайымыз Алматы облысы, Көксу ауданы, Жарлыөзек ауылы. 2021 жыл 26 наурыз. Қазақстан азаматымын. Әкем атынан арызданым. Арызданымдағы себебім 2007 жылы Қытай Халық Республикасы Шинжан Ұйғыр Автономды Районы Құмыл аймағы Құмыл қаласы Алтай қазақ ауылы тарихи отаным Қазақстанға қоныс аудардым. 97 жылы келісімшартпен алынған 7 адамдық 4 маусымдық жайылым жерімнің тұрақты қаражатын 2011 жылдан 2016 жылға шекті алып тұрдым. 2016 жылдан дәл қазіргі 2021 жылға шекті. Сен Қазақстанға көштің деген сылтаумен Қытайда құзырлы органдар бермей отыр. Осы арызымды Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа және сыртқы істер министрлігіне, халықаралық адамды құқықтар қорғау ұйымына, халықаралық сотқа осы жерімді пайдалану құқығын өзіме алып беруін сұраймын. Арыз берген уақытым 2021 жылы 26 наурыз. Мен Цағы Нәрін, Қазақстан азаматымын. Мен Қытай Халық Республикасы Құмыл қаласы Тасбұлақ ауылдық Қотынтам қыстағынан 2008 жылы тарихи отаным Қазақстанға қоныс аудардым. Менің арыздану себебім 1996 жылдан 2047 жылға дейінгі 49 жылға көтеруге заңдастырып алынған жайылым қаражатын 2011 жылдан 2016 жылға дейін алғамын жоқ. 2017 жылдан 2019 жылға дейін 3 жылдықын алдым. Бұл арызымды Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлына, Бірлескен мемлекеттер ұйымына, Бірлескен мемлекеттер адам құқықтар қорғау ұйымына, халықаралық жоғары сот органдарының осы қаражатымды алып беруін сұраймын. Және де бұны Қытай Халық Республикасының бұл қаражатты беруін талап етемін. Менің мекен жайым Алматы облысы Қаратал ауданы Үштөбе қаласы Орта Төбе ауылы 2021 жылы 26 наурыз. Мен Қамза Ахметұлы, Қазақстан азаматым. Әкем атынан арызданам. Арызданудағы себебім Қытай Халық Республикасынан 97 жылы 49 жылға 7 адамдық келісімшартпен алынған 4 маусымдық жайылым жерімнің тұрақты қаражатын 2011 жылдан 2016 жылға дейін берді. 2016 жылдан дәл қазіргі дейін сен Қазақстанға көшіп кеттің деген сылтаумен бермей отыр. Осы
Арызымды Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевқа, сыртқы істер министріне, халықаралық адамдық құқықты қорғау ұйымына және халықаралық соттан осы жайылым пайдалану құқығын өзіме алып беруін сұраймын. Арызданған уақытым 2021 жылы 3-ші айдың 26-сы күні. Мен Қабыл Жәнібек, Қазақстан Республикасының азаматымын. 2006 жылы Қазақстан Республикасына қоныс аударғанбыз. Әкемнің атынан арызданамын. Әкемнің аты Сағи Қабыл. Біз Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр Автономды районы, Құмыл аймағы, Тасболақ ауылдығы, Қотынтам қыстағының 1997 жылдан 2047 жылға дейінгі 49 жылға берілген жайылым қаражатын беруін сұраймын. 2011 жылдан бастап берілген. 2011 жылдыкіні алдық. 2012-ден 2021 жылға дейінгі қаражатты ала алмадық. Бізге 5 жанға берілетін 275 мың юан ақшаның толығымен берілуін сұраймын. Осы арызымды Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлына, Біріккен Ұлттар ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы соттың қарастырып беруін сұраймын. Менің мекен жайым Алматы облысы Қаратал ауданы, Үштөбе қаласы, 2021 жыл 26 наурыз. Мен Дәулет Ертай, әкемнің атынан арызданам. Біз 2009 жылы Қазақстан Республикасына қоныс аудардық. Қазір Қазақстан азаматымын. Арыздану себебім Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр Автономды районы, Құмыл аймағы, Тасбұлақ ауылдығы, Қотынтам қыстағында 1997 жылдан 2047 жылға дейін 49 жылдық 4 маусымдық жайылым қаражатын 2013 жылдан 2016 жылға дейін алдық. 2017 жылдан бастап бұл қаражатты ала алмадық. Бұл арызымды Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлына, халықаралық Біріккен Ұлттар ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы сотына бұл қаражатымды алып беруін талап етемін. Қазіргі тұрақты мекенжайым Алматы облысы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылы. Байланыс телефон нөмірім 8777. Мен Нұргүл Сансызбай, Қазақстан азаматымын. Әкем атынан арыз берем. Әкемнің аты Қасенұлы Сансызбай. Біз Қытай елі Шинжан Ұйғыр Автономды районы, Құмыл аймағы, Тасбұлақ ауылы, Қотынтам қыстағынан 2006 жылы тарихи отан Қазақстанға оралдық. Менің арыздану себебім 1996 жылы 50 жылға берген 4 маусымдық жайылым жерге тынықтыру мақсатында 7 жан санына берген жайылым қаражатын толық ала алмай отырмыз. 2011 жылы алдық. 2012 жылдан 2021 жылға дейін мүлдем алған жоқпыз. Осы жылдар аралығында жалпы бізге бермеген ақша 42 мың юанды құрайды. Осы ақшаны толығымен беруін, сондай-ақ 50 жылдық мерзім аяқталғанға дейін өзіміздің игіліктену құқығымызды беруін талап етеміз. Және де 7 жансанға 30 жылға берген суармалы жеріміздің көтермелі өткеру қаражатын беруін талап етеміз. Бұл жер 21 мыңды құрайды. Мен бұл арызымды Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлына және де Бірлескен мемлекеттер ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғары соттың қарастырып беруін сұраймын. Мекен жайым Алматы қаласы Лел ауданы Ақши ауылы. 2021 жылы 11 ақпан. Мен Қайыс ауылы Мұстағыпар, Қытай Халық Республикасы, Шинжан Ұйғыр Автономды облысы, Құмыл қаласы, Тасбұлақ ауданы, Қотынтам ауылы жидім 5-ші отрядынан 2006 жылы Қазақстанға қоныс аудардым. Қазір Қазақстан азаматымын. Арыздану себебім әкем Қайса Қасен атындағы жерімізді 1986 жылдан бастап 50 жылға келісімшарт бойынша берілген 25 мың суармалы егістік жеріміздің тынықтыру қаражатын 2011 жылдан 2012 жылға дейін бір жылдық қаражатты толық алдық. 2013
12 жылдан 2021 жылға дейін еш себепсіз бермей отыр. Сомасы 446 000 юань. Теңгемен 28 миллион доллармен 69 мың доллар ақшаны Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлына және халықаралық бірлескен мемлекеттік ұйымына, халықаралық құқық қорғау ұйымына және халықаралық жоғарғы соттың қарастырып шешіп беруін талап етеміз. Мерзімі аяқталғанға дейін өзіміздің игіліктену құқығымызды алып беруін талап етемін. 2021 жылы наурыздың 24-ті. Мен Қатыран Қазыпа, Қазақстан азаматымын. Мен Ырысқан Құмарұлы, Қазақстан азаматымын. 2016 жылы қайтыс болған нағашағам Азат Қозыбайұлы. Мына кісі сол кісінің жұбайы. Осы кісі атынан арызданамын. Біз Қытай Халық Республикасы Шинжан Ұйғыр Автономды Районы Құмыл аймағы Тасбұлақ ауылдық Қотынтам қыстағынан 2009 жылы қазақ еліне қоныс аударғанбыз. Арыздану себебім 1997 жылы 50 жылға берілген 4 маусымды жайылымдық жерді тынықтыру мақсатында 3 адамға берілген жайылым қаражатын 2016 жылдан бері қарай ала алмай отырмыз. Сол себепті мен Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Кемелұлына, халықаралық біріккен ұлттар ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы соттың қарастырып беруін өтініп сұраймын. Алматы облысы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылы 2021 жылы 17 ақпан. Мен Алияс Саймолдамын, Қазақстан азаматымын. Мен Жәмілхан Саймолла, Қазақстан азаматымын. Әкем Алияс Саймолла атынан арызданам. Біз Шинжан Құмыл аймағы Ұлатай Қазақ ауылдығынан 2013 жылы Қазақстанға 5 жансан қоныс аударғанбыз. Қытай үкіметі 1996 жылдан 2045 жылға дейін 49 жылға 4 маусымдық жайылымдық жер берген. 2011-ден бастап 2015 жылға дейін жайылым тынықтыру қаражатын берді. 2016 жылдан кейінгі жайылым ақшамызды еш себепсіз бермей отыр. Осы арызымызды Қазақстан президентіне, халықаралық біріккен мемлекеттер ұйымына, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына, халықаралық жоғарғы сотқа осы ақшамызды толығымен алып беруін, 49 жылдық мерзімі аяқталғанға дейін өзіміздің игіліктену құқығымызды алып беруін үміт етемін. Мен Алматы облысы Көксу ауданы Жарлыөзек ауылынан 2021 жыл 17 ақпан. Мен Сәмен Сейділханұлы, Қазақстан азаматы. Қытай елі Шинжан Ұйғыр автономды районы Құмыл қаласы Ұлатай Қазақ ауылдығынан 2012 жылы Қазақстан еліне қоныс аударған. Менің арыз беру себебім 1986 жылдан 2035 жылға дейін 49 жылға көтеруге заңдастырып алынған 5 адамдық 4 маусым жайылым қаражатын 2013 жылдан 2016 жылға дейін алып келдім. 2016 жылдан қазірге дейін ешқандай төлем қаражат алмадым. Сол үшін Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтан, халықаралық бірлескен мемлекеттер ұйымынан, халықаралық адам құқығын қорғау ұйымынан, халықаралық жоғарғы сот осы төлем ақыны 49 жыл біткенше алып беруін өтінемін. Және Қытай Халық Республикасының осы төлемдерді уақытында беруін талап етемін. Қазіргі мекенжайым Алматы облысы Қаратал ауданы Орта Төбе ауылы. 2021 жылы 26 наурыз. Ілиясұлы Қиса, Қазақстан азаматымын. Мен Қисаұлы Бейсенбек, Қазақстан азаматымын. Әкем атынан арызданам. Біз Қытай елі Шинжан автономды районы Құмыл аймағы Тасбұлақ ауылдық Қотынтам қыстағынан 2006 жылы Қазақ еліне қоныс аудардық. Арыздану себебіміз 1986 жылы 50 жылға берілген 4 маусымдық жайылым жерге тынықтыру мақсатында 9 жансанға берген жайылым қаражатын толық ала алмай отырмыз. 2011 жылдан бастап берді. 2011 жылы 9 жансанға толығымен алдық. 2012-ден 2016-ға дейін жартылай алдық.
2016'dan 2021'ге дейин мүлдөм алынмадык. Осы жылдар аралыгындагы жалпы бизге бермеген акча 454800 юан акча. Теңге мен 29 миллион теңге. Доллар мен 70 000 доллар акча. Осы акчаны толугу менен бизге берүүн талап этемин. Жана да 50 жылдык мезим аякталганга дейин өзүбүздүн ийгиликтен укугумузду берүүн талап этемин. Мен бул арызымды Казакстан президенти Касым Жомарт Токаев Кемелулуна жана Бирлешкен Мамлекеттер Уюмуна, Халкаралык Адам Укугун Коргоо Уюмуна, Халкаралык Жогорку Соттун карастырып берүүн сурайын. Мен Алматы облусу Көксуу ауданы Жардыөзөк ауылынан 2021 жыл 10-акпан.